Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Rabbimizning xayrinda rahmatinda bo'lib, ko'proq xayrli amallar, motor amallar qilib yashirga nasib etsaydi degan tilakda men Elvira Ibrahim va sizning e'tiboringizga Yerdan Milliy Islom Xayriya fondi shirkatligini yoqtiruvchi video jurnalining shirotdagi chiqarilishini taqdim etaman. Kishi jitgan kishilarga xosh qilu farz qilindi. Әлігі сөзлер білен Құр'әні кәрімінің Әл-Ғимран сүрәсі 97-ші аятында Аллахы Раббыбыз бізге әдәші. Шираттағы сюжетіміз шул хақта. Әлігі сүрәдән біз аңлайбыз, демек, мүсілман кіші, әгер аның сәлемәтлігі, мүмкінлігі бар екен, өз ғұмырында бір мәртәбе болса да, хаж ғибәдәтін қаларға ол тиеш, ә қалғаннары енді сүннәткә керә. Біздің Ярдәм фонды қызметкерлерінің көбісі әлігі фарыз ғибәдәтін өтеген болуы сүйіндірә. Мәчетебездә курслар узу өчен ачар күрүчеләр, мөмкинлекләре шикле булганнар өчен генә түгел, барыбыз өчен дә йөрәген ярып бирергә әзер булган табибе Фирая ханым сүзләренчә, адам баласы ана карынында вакытта ук аның ничә мәртәбә әлеге изге җиргә барачагы турында билгеле була. Безнең хаҗга баруыбыз уже тәкъдир ул, тәкъдиргә язылган була. Җәбраил фәрештә җан өлгәндә безгә ничә еллар шибез, күпме торабыз, біз тағдырымызды бізге әріп кете, сол уақытта біздің неше тұрған қажда боласыз да жазылған болады. Шоңа көре енді қажға баруға тырыса керек. Біздің көбірек қазір енді кішінің мүмкінлігі де бар. Шоңа қарамастан да олар көбірек тұрмышқа берілгендер. Яқшырақ машина, яқшы квартира, яқшы алтын, яқшы әйбір қалдырға тырысалар. То мен көпмін менің шушы 10 жыл арасында болды менің шондай әбейлерім бірнеше тапқыр қарға барып, үшінші тапқыр, төртінші тапқыр жиған қатар. Қайсыз бір айтты, и балконнан ремонтланады деп, балкон ремонтланады, өзі вафат болды. Қайбірлер ұшылар деп айттылар да, бағаланған болсылар, өздері вафат болды. Шоңа көре, әгер нәйдісінің мүмкіншілігіз бар екен, қайсы ол біздің фарызға мәл, өз тұрмышында бірінен тапқы болса да, барып қайтыра керек. Ниет, сабырлық, күндәмлік. Хаҗга баручы мөселманның иң әүәл белергә һәм үзе өчен канун итәргә тиешле кагыйдәләре шушылар ди. Табиб буларак 4 мәртәбә хаҗилар төркемен җитәкләп 6 тапкыр изге сәфәрдә булган хаҗия Фирая ханым. Алла Тәгалә кабулладан син, чөнки хаҗ гамәле бик авыр гамәл. Җиңел түгел. Хәзерге вакытта менә быел бара торган хаҗлар тәгәндә бик исе вакытка туры килә. Гарифада торганда безнең һава тырышы 60-тан артып китте. Истелек шуңа қарамастан да хаждарыбызны үтерге Алла Тәгалә жеңілдік берә. Чөнки нинди генә авырлык булса да, анда чын күңел белән ышанып барсаң, тырышып барсаң, Алла рәхмәт белән, Алла Тәгалә рәхмәтен үзең ташламый, үзең ярдәмен бер кешене дә ташлаячак. Менә шуңа күрә үзегезне саклар өчен китер алдыннан прививкалар асабыз, менингиттан, гриптан, дифтериядан. Хаҗда бөтен кеше авырта. Бөтен кеше авырып кайта. Анда бер кеше дә юк, что бер кашан бер нәрсә дә авыртмасын. Чөнки анда бик күп миллионлаган кеше була, миллионлаган кеше белән намаз укыбыз, итәбез. Но әгәр дә бөтен иләрне тыңласак, вакыт вакытында даруларын эшләп, вакытында маскаларын киеп йөрсәк, Алла Тәгалә саклар, иншалла исән сау кайтып өйгә кайткач, әз генә авыры булса да, ул үзеннән соң авырып алу Алла Тәгаләнең ул безнең сынавы. Мин менә шушы хаҗга йөргән вакытта шундый ниләр дә булды, безнең бер бүлмәдә өч хатын авыртты, бер савыртмада. Ул җавап миңа килде, мине дә Алла Тәгалә яратмый икән, ди, мин авырмыйм, ди, шуңа күрә ди, мин Алла Тәгалә белмим, җылап, җылап килде, икенче көн авырып та килде, салкын ди, дип. Шуңа күрә ул анда авыру үзеннән үзе гынахланы җыю шатландырырга кирәк, но авыруга бирергә түгел, Аллага ышанып, Алла Тәгалә зәмзәм сулары эчеп, Аллар хәтта урамнарга чыгып шуны җыланнып, мыш карасалар, шунда авырым җиргә ашы, Аллага шөкер. Шуңа күрә исән сау кайтырга насыйп булсын бөтенебезгә дә. Ярдәм үзәгенең алыштыргысыз хезмәткәре, гадәти көннән дә башкалар өчен бәйрәм ясаучы Фирая ханымны без генә түгел, мәчетебезгә килгән кунаклар, мәхәллә халкы, ятим балалар барыбыз да яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Рамазан айларында көн-төн мәчеттә була ул. Ифтар мәҗлесләренә, сәхәрләргә табыннар әзерләү, оештыру, күзләре күрмәүче шәкертләребезне тәрбияләү аның өстендә. Мәчеттә узган мәҗлес, никах, тантаналар, кыскасы, һәр чараның үзәгендә кайный ул.
Табиба буларак гомре, ягъни кеше хаш кылучылар белән дә биш тапкыр изге җирләрдә булып кайткан Фирая ханым әйтүенчә, сынаулар аша бирелүче әлеге сәфәрдә салкын тию, тумау кебек җирләр беркемне дә читләп узмый. Моннан тыш, күп йөрү сәбәпле аякларга чыккан мазуллар һәм башкалар күпләрне борчый, тик үз-үзен алдан әзерләгән һәм нияте дөрес булганнар сынауларны үтә ала. Алла Тәгалә безне карап тора, безнең хаҗны кабуллыгы шуннан тора. Иң беренче, иң беренче ниятте бетен, икенчесе бер-береңе ярдәм итү кирәк. Ихрамда булганда руководителен тыңлау кирәк. Әгәр дә руководителен тыңласагыз, хаҗыгыз кабуллар. Чөнки безнең диндә әйтелгән, Коръәндә әйтелгән, хаҗы ашап киттеңме, синең нәби хуҗаң була ул руководитель. Әгәр дә кешенең хаҗы кабул булса, ул хаҗдан үзгәреп кайта. Әгәр дә инде ул ничек үзгәреп кайтканны белә, күренә ул ничек, кайтканнан соң ул һаман хаҗда үзен чистит. Дөньялық тарышынан ғынақларын арынырға тұрша, семьяда мүнісәбәті екінші кейліні, тұрмышта да қорашылар екінші кейліні, шынан өзінің яңадан тұған бала болып қатырға тұрша енді. Кімнің қайлы қабыл, алар яңадан тұған бала болып қатырып кірелер, алар ақпаты білін. Хажилар исламның 5-ші бағанасы болған хаж ғамәлін қылған бұ күндерді, өз елінде болған мұсылманнар құрбан ғайетін қаршылай. Хиджри календарь бойынша Зилхиджа айының 9-шы күнендә хаҗилар Гарафа тауында Аллаһ Раббыбыздан гафу сораса, бу көндә без исә ураза тотырга тиешбез. Ә инде Зилхиджаның 10-шы көне, ягъни милади календарь бойынша 12-нче сентябрьдә без корбан чала башлыйбыз һәм әлеге көннәр 3 көн буена дәвам итә. Зилхиджа зур бәрәкәт һәм дуаларның кабул булу айыдыр. Корбан гаете Рамазан гаетеннән тәкбир һәм тәшрик көннәре белән аерыла. Зилхиджа аенда Аллаһ Тәгаләне ешрак искә алу, тәкбир зикрләрен арттыру, күбрәк дуа кылу, садака өләшү, Коръән уку, Раббыбыз сыйганнардан тыелу һәм башка яхшы гамәлләр аеруча саваплы. Мәгълүм булганча, корбан чалу йоласы безгә Ибраһим галәйһиссәлам белән Исмагыйль галәйһиссәламнан калган. Аллаһ Тәгаләгә корбанның ите дә, каны да кирәк түгел, аңа безнең тәкъвалыгыбыз гына ирешә. Безнең Ярдәм мәчете дә корбан гаетенә зурлап әзерләнә. Биредә һәм Сөләйман мәчетендә корбанлык бәрәннәр үз хуҗаларын көтә инде. Биредә корбан чалучыларга комплекслы хезмәт күрсәтеләчәк. Корбанлыкларга заказлар август аеннан ук ала башладык, ди Сөләйман мәчете имам хатыбы Дамир хәзрәт. Аллаһка шөкер, корбан чалучылар саны елдан ел артып тора, шунысы сөенечле әйбит. Менә былтыр 500 шамасы бәрән сарыклар чалынды корбан итеп, быел инде тагын артыграк булыр да дип уйлыйбыз. Корбан гает иртәсендә мәчетләрдә бәйрәм намазы укылганнан соң мөэмин мөселманнар корбанлыклар янына юнәлә. Ярдәм һәм Сөләйман мәчетләре әзерләгән корбанлыклар Сөләйман мәчете хатасындагы махсус урында. Гаеттән соң инде дәррәү генә барыбыз да тышка чыгабыз. Тышка чыгабыз, анда инде кеше килгән була. Һәм шалучы кешеләр аерым инде, алар да җуынып, гусел белән тәһарәт белән киләләр монда. Һәм дә беренче номерлы кеше менә квитанциясын алып килә дә, күрсәтә, минем менә шулай дип әйтә. Һей, ул бер сарыкка заявка биргән, акча калдырганмы, ике сарыкмы, өч сарыкмы шуларны бирә дә, егетләр тиз генә менә шушы сарык кирәк дип әйтә, шул сарыкны эләктереп алалар да шалучыларга тапшыралар. Шалучылар инде бисмиллаһи Аллаһу акбар дип дуа укыйлар да шалып җибәрәләр, фәлән фәлән кеше исеменнән Раббым кабуллардан итеп дип телгән кеше үзе дә укып тора. Инде сорасалар без дә укыйбыз. Кешеләр әнә теге яктан алалар әйбит, номер буенча, сарыкларның номеры буенча. И монда килеп егетләр тоталар, менә монда чыгаралар әйбит, и монда шалалар инде бисмиллаһи Аллаһу акбар. Менә бу төштә шала торган җир һәм менә монда эләләр, тиресен ашалар, эшен эшкәртәләр дә, кирәкмәгән отход әйберләрен әнә тегендә контейнерлар була ими, анда салалар, һәм менә бу өстәлләр әнә теге төшкәрәк куела да, прилавка кебек. Һәм кешеләр әзер итнегенә алалар. Хаҗ сүрәсенең 37-нче аятында әйтелә ки, корбан чалу Аллаһка якынайта һәм аның ризалыгына ирешергә ярдәм итә. Раббыбыз корбанга мохтаҗ түгел. Аллаһының сынауларын лайыклы үтеп, аның савапларына ирешергә вакыт бар әле. Җәй барыбыз өчен дә ял вакыты. Ә инде балаларыбызның җәйләрен күңелле һәм шул ук вакытта файдалы да иттереп әзерләү нисбәтеннән Ярдәм милли ислам хәйрия фонды алар өчен җәйге лагерь оештырды.
Сираттағы сюжетіміз бұл хақта. Жәйге ел уақытларының көпшілігін ердем мешітінде оздырғаннар, оқу үзәгі шәкіртләрі. Әбділкәрим Ярулин 2 ел дауымында Құрән ирәне бойынша курслар узып, инде 8 ілішіні яттан білі. Исмаил Зоринда хафислар курсларына ири, ләкин әліге бары тек 2 ілішіні ирәнген. Ердемнің жәйге лагері түрлі ештегі білім дәрежелері біленді ойырлып тұрған сабыларыны өз қанаты астына туплады. Здесь хорошо, красиво. Самое главное, устазы хорошие. Жәйге смена дауымында балаларға Қазан мешітләре бойынша экскурсиялар, табиғатқа шығу, Шуашида, Сабантуйда қатнашу мүмкіндігі тудырылды. Һәм әлбәттә, күн сайын аларны қызықлы викториналардан алып, спорт ойындарын бірләштірген шаралар кетті. Ләкин күн тәртибендә иң мөһим урынны оқу билеп тұрды. Балық бистәсеннән килгән Әнвәр Бикмаматов ярдәмдә беренче тапқыр. Мындағы лагерь башка балалар лагерьләреннән айырылып тұрады. Больше уделяем внимание к учению, больше учимся. Ислам негізлеріне ирену, Құрәнне дұрыс оқу білен бір әттен, хафисларына әзірлі өзегінде рухи әқлақи тәрбиеге де зор иқтибар берілі. Аллахтан рахметі білен біздің міне ердем мәштінде 2 атналық лагер өзді балалар, ир балалар үшін. Хамда біз аларға анда Құрән дәрістері иреттік, хамда Құрән дәрістерінен тұш біз аларға таған әлі ақлақ дәрістерін де ұздырдық. Хамда ақлақ дәрістері олда болса асыл болып тұра балалар үшін. Әгер де баланың ақлағы бола екен, әгер де кішінің ақлағы бола екен, аның дүниада да, ахиретте де ол әлбетте бақытлы болашақ. Хамда шулай біз балаларға татар ғалимдерінің, татар шахыстарының тарихын иреттік, хамда пиямбарбыз Аллаху алейхи вассаламның тұрмышынан біз аларға қайбір вақиғаларын кетіріп, аларға дәріс бердік. Балаларыбыз біздің келешегіміз, хамда біз аларға тырышабыз. Ақлақ дәрістерін иретірге, аларға тәртіпті болуға, хамда кішілер білен де жәмғиетімізге пайдалы кішілер болуға деп иретеміз. Хамда егер де біз шуны бұлдыр алсақ, иншалла біздің келешегіміз де иншалла яқты болашақ, хамда бақытлы болашақ. Ердем мәшітіндегі балалар жәйге лагері қызлар үшін де өз ішігін кең ашты. Ол ең бірінші ширатта ғәрәп сөзлерінің дұрыс әйтілішіне һәм изге Құрәннән сүрәләр үйренуге юнәлдірілген. Шираттағы жәйге смена өз ілішін тігәләді. Хәзір енді балалар жәй дауымында алған білімдеріні өз яқыннары белән бөлісе ала. Мәшітте нашарлыққа үйретмейләр, мұны үлкендер яхшы аңлый. Ол әлі мұңаршы ауылда жерген еді, аңдан бітіріп, мен аңда келдімді. Хафиздыққа, ниет, шондай хафиздыққа үйретігі ғана. Бұтын не басқа түрлі балаға әйдімі. Аңлы ел, керек екеніні біле, шуңа көре жері, пайда болмаса, пайда. Ердем фонды жетекшілігінен ислам негізлерін ирену бойынша жәйгі курсларын озғанларға сертификатлар, бөләкләр, изге тілекләр юланды. Олар арасында бүгін Құрән хафиз бар, инде Алла бұйырса келешекте олар саны артуын тілейбіз. Яңа оқу елі өз шәкіртләрін сентябрьда қабул итәшәк. Құрән ашы, бәби шәйі, никах, башқа түрлі халел тантаналар, мәжлістер Ердем Милли Ислам Хайрия фонды ішенлігінің ең матур юнәлішлерінің бірсі дияр едім. Әнді бірді шушы ашылар, мәжлістер олар барысы да халқыбызның ғұрып қадетлеріне негізләніп, әм әлбәтті әнді дені біз ислам қанунлары бойынша ұза. Әйтерге керек кіші білен орысы бек көп тұр келе, хамені түрлі ештеге кішілер де келе, айма. Ең түп болған бірінші мәселе, әдем баласының ереге шылай бетінде жаны тұныш түгіл. Хамені де әдем баласы мәшітке келеп, Құрән ұқыңыз, дұға қылығыз меңа тұрмыш әйбет барсын деп, шындай мұражат білен келелер, хамені адат бойынша есім қошабыз, никахлар ұқыйбыз. Хәмінді мәжеслерді қатнашан уақытта уағызлар сейлеп, дұға қылып, шылай тұрмыш Аллаға шүкір бара. Түп шығышлары білен Балташ районының Таузар елі ауылынан болған Ахметовлар, Жүмхриетнің түрлі түбеклерінде тұрмыш етселер де, ата-бабадан қолған ғойле традицияларын, туғанлық жіплерін сақылап, туған хақын хақылап ешілер. Біз өзі біз тұрабыз бүгілмеді, республиканың күн-шығышында, Қазанда бізге шоқты ирақ, туғанларының көбісі Қазанда. Шоңа көрі біз бүгін олдан енді туғанларға да айтып, шушы мәшітті біргелешіп жиылышу мүмкінлігін біліштікті, бүгін шушында жиылдық.
Бізге бүгін Фәнис Хазірет бік матур етіп Құран оқыды. Бік көп яқшы тілекілер оқыды. Шынды матурға ғазілер сейләді. Біз бүтіні біз өзі біз шырашқанға қуанышып, сүйлешіп отырдық. Бізге мұнда шылаушылар бік тәмлі ризықлар әзірләділер. Бік матур үстел әзірләділер. Біз бік-бік рахметлі шушынды мүмкінлік болған үшін. Бұл мәшетінің қызметкерлеріне. Нәсілінің дүрт буыны біргәләшіп, Құран мәжілісіне жиылу, ғажайып тәрбиеуи бір шора болса, ұшырашу орын айтып, ярдәм мәшеті сайлануы медалінің екінші яғыда болған кібік, бұ дүнияда әлі сәлеметлікке туймаған кішілерінің де болуын, оларның бір неге қарамай тұрмышыны яратуын көріп, ғибрәтләнер үшін де бір сәбәптір. Ярдәм мәшете турында уже ишеткәнебез бар иде, но монда килгәч без аның уже именно нинди мәшет икәнен, нинди әйбәт кешеләр эшләгәннәрен, бар кешеләр шушында бүген җомга көне булып җомга намазына килеп йөргәннәрен күрдек. Бүтән кешегә булышып, особенно шушы күзләре күрмәгән кешеләргә булышып Коръан укытуларына Құран оқытуларын тырышып, үргенлерін аңладық. 1 сентябрьден тоже оқу елі башлана деп аңладық. Бүтін мәсіптің бүтін ішіліген кішілеріне, қызметкерлеріне зор рахметлеріні білдіресі біз келе. Мен біздің мұнда бүтіні біз есімінден де, мен біздің бүтін туғанлары біз есімінден де рахметлер, бүтін ішіліген кішілерге тазалық, саулық, бек зор рахметлер жеткересі біз келе. Фәнис Хазірет үрегінден шығарып селеген уағас тәсірінен орынырға тілемеген қонақлар, Құрын сүрелерін тыңлағанда жонларын оқтарып, еріксізден оққан көз ешлерінде тыймадылар. Фәнис Хазірет уағазында ескерті бұзғанша, мұндай мәжіліслер нәсіл дисбісін нығата жонларын сафландыра. Мұхтарым қардашылар, сіз Ердән Милли Ислам Қайрия Фондыр шәнлігін яқтыртушы теле журналының шираттағы шығару үшін қорадығыз. Олда сізіні имам сөзі сәхифәсі күті. Әйінді, аны сізінің үшін әзірлеуші хәм алып барушы мен Эльвира Ибрахимова бүгінгі сізінің білен сауғылашып, әр баршабызға да Аллахы Тағаләнің сүйіклі бәндәләрі болып яшаулар насып болсайды деген тілекте қалам. Әссәләму ғалейкум уа рахматуллахи уа баракату. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ва салату ва саламу аля хайри халькиллах Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ва саллима таслиман. Амма баъд. Бисмиллахи рахмани рахим. Муъмин мусулман қардашларыбыз. Бүгінгі ұшырашуыбызда сіздің білен ғажайып болған бір аятқа тоқталасым келе. Шушы аяттан бір асыл мағынаны түшінейік әлі сіздің білен. Құран-ы Кәрімде Аллаһ субхана тағала нәрсе деп айта? Ауз биллахи минашайтанир раджим. Лақад халақтан жинни вәл инс илля ли яғбудунды. Жиннарны һәм кешеләрне бергене мақсат белән яраттық, ул да булса ғибадат кылулары ишинди. Хәзер карыйк, ғибадат дигән без икән, без уйлыйбыз, әйе Коръан укырга, намаз укырга бүтән бер нәрсә эшләмәскә икән диеп. Ә шушы хак фикермесең дисәк, карыйк әле, көннәрдән бер көнне Расулыбыз Мухаммад галәйһиссәләмбез килеп кергәндә мәсҗиткә Мәсхуд радиаллаһу анһумның кулын кыскан күрешергә диеп. Шуннан соң кулларына караса, куллары топасланып, яргаланып беткән эштән. Шуннан соң Расулыбыз Мухаммад галәйһиссәләм нәрсә ди? Кулларын күтәрә дә, менә шушы кулларны Аллаһ Тәгаля һәм дә инде аның илчесе яратучы ди. Димәк, нәрсә дигән фикер? Мәсхуд радиаллаһу анһум гылым иясе, белем туплаучы. Расулыбыз Мухаммад галәйһиссәләмнең бер хадисен, бер сүзен тукми шешми җиюше, гылым истәүче. Гылымны башкаларга да калдырам дип тырышучы. Әле истәвенә ул хезмәтен куллары белән дә тырышып, эшләп, көнен күрергә тырышучы бәндәләрдән икән. Димәк, нәрсә дигән фикергә киләгә тиешбез? Без гыйбадәтебезне дә калдырырга тиеш түгелбез. Ә гыйбадәтебезнең асылы икәнлеген белеп, Коръан укып, намазларыбызны тыргызып, біз әлі күнделігібізні де, хызметіміз білен де, тырышлығыбыз білен де, ішлеп, тырышып, елібізні, күнібізні тізіклендіріге тиішбіз екен. Шулай екенлігін аңлаған біз екен, асыл мәғынаны түшінген біз екен. Хар қайсыбызды, құшқанлардан ерағаймек, өтек,
Иттегәл кылык. Ә инде кушмаган гамәлләрдән ярагаек, сак уяу булык. Шушы гамәлләребездә яшылыкта дөнья бәхете, ахирет сәгатендә ахирет нигъмәтләреннән булып тору. Һәммәбезгә дә насиба мәсәр булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.